ұзақ сонар тілек айту, үйіп төгіп сыйлық беру, сағаттап тік тұрып 300-400 адамның көңілін аулау. Қазынамыз болған той арқылы бүгінгі дәстүріміз, болмысымыз бағамдалатыны рас. Осы тойымызға швед дастарханын, қысқа форматты беташарды кіргізсек қалай болады екен? Қоғам қайраткерлері тастаған бұл қызықты ұсыныстың астарын аңдып көрсек. Бұл той бұрынғы тойдан өзгерек, өзіне орайлы. Кезінде 25 жылдай той басқарған Марат Тоқашбаев қазақ думанының форматын түбегейлі өзгертуді қалайды. Қазіргі той ысырап пен понттық негізге бет алды дейді. Тойда көрермен боп қаласың. Тойға шақырылған, атын шығару үшін шақырылған неше бір жұлдыздар, бірінен кейін бір той емес концерт сияқты. Тамаданың арсылдаған, аңқылдаған дауысы, әдепсіз анекдоттары, бұлардың барлығы мінекей бүгінгі күні осы той форматын өзгеру қажеттігін тудырып отыр. Ақ түйені ақтарып тапқанын тойға салатын қазаққа уақыты мен ақшасын үнемдер кез келді дейді ағамыз. Ол кісінің пікірінше тойыңыз 180 минуттан аспауы керек. Қайрат әділгерей қазіргі 5-6 сағаттық берекелі тойдың 1,5 сағатқа шолт қысқару қарсы. Тек микрофон тисе ұзақ көсілетін сөз құмарлықты қою керектігін айтады. Бір жанұя үшін той жасау кәдімгі әртіске концерт бергенмен бірдей ғой енді. 20 жылда ағайын туманың алдында есеп берген сияқты дәулетті болғанын, балашағаның өскенін, өнгенін көрсеткісі келеді да. Бұл дастарханды фуршетке айырбастап, бір сағаттай билеп, көл көсір ішімдікті шектеп, тілек атаулыны бір батамен қайырып, еуропалық шағын мәнерде тойдың көркін кіргізуге болады дейді Марат Тоқашбаев. Еуропа керек жоқ сияқты оған еліктеп бізге. Өйткені ол жақта адамның бауырмалдық қасиеті жоғалғаннан кейін осындай отырыс уақыт жоғалып кеткен, құндылықтар жоғалып кеткеннен кейін осындай қысқартылып кеткен да, уже тұрып жей береді. Былай енді тұрып жеген тамақтың өзі де былай сүннет бойынша дұрыс емес қой. Заманның ағымына қарай жығыламыз деп тойдың құтын қашырып алғанымыз ақиқат. Сөз, ән, би арқылы шоу жасаймыз деп шалыс кеткен тұстарымыз ұрпақ алдында ұтылғанымыз секілді. Тойды қай жағынан алса да онда белгілі бір доза болу керек. Тойда шақырылатын қонақтардың саны жағы болсын, жаңағы тойдың өтетін уақыты, мерзімі ықшам болу керек. Тойдағы жаңағы музыканың да өзінің дозасы болу керек. Тойдың этикасы мен әліппесі белгілі автордың меншігі емес екені белгілі. Оның ұйытқысы болған әрбір жан оң үлесін қосса ізгі даму сонда болмақ. Серік Ноянбайұлы, Дәурен Мерғалиев, Ревю жаңалықтары.